ханның ер жүрек батырларының барлығы опат болғасын, жекпе-жекке Тайшық ханның өзіне шығуға тура келді. Қош бол, Қарагөз. Егер сен болмасаң, мен өмір бойы зынданда жатар едім. Сенің бостандығыңды әкемнің өмірімен айырбастадым. Кешір, біз әкең екеуіміз бір-бірімізге жау болдық. Сондықтан біреуіміз өлуіміз керек болды. Сен кінәлі емессің. Егер уақытты қайтадан артқа жылжытса, мен сені қайтадан еркіндікке шығарар едім. Алпамыс. Неге? Өйткені мен сені анам мен әкемнен де, еркіндік пен отанымнан да, өз өмірімнен де артық жақсы көремін. Мен сені өзіммен бірге алып кете алмаймын. Елімде мені жарым күтіп отыр. Ренжіме, Қарагөз. Өкінішті. Сен қалай кетсең, мен бұл өмірмен қоштасамын. Жоқ, сен қайтып келмейсің. Ал мен әкесіз, ұлсыз және әкесін өлтірген деген атақпен жалғыз қаламын. Мен сені алып кетуге қайтып ораламын. Сүйікті Қарагөз, сен мені күт. Ал мен әкесіз, күйеусіз, ұлсыз және әкесін өлтірген деген атақпен жалғыз қаламын. Жалғыз қаздың үні шықпас, жалғыз қыздың мұңы шықпас. Не слышно голоса одинокого гуся, не слышно плача одинокой девицы.
Қайғысыз махаббаттың қадірі аз. Любовь без страданий недорого ценится. Сүйіктің жоқта дүние суық. Без любимого жизнь не мила. Ат айналып қазығын табар, ер айналып елін табар. Сколько конь бы ни кружил, к коновязи своей вернется. Сколько бы джигит ни бродил, на родину вернется. Отан үшін күрес, ерге тиген үлес. Джигита доля за родину стоять.